Текелі қаласы нөмір 1 орта мектеп, мектепке дейінгі шағын орталығы коммуналдық мемлекеттік мекемесінің алғашқы әскери және технологиялық дайындық пәнінің оқытушы ұйымдастырушысы Жесекбаев Қалмұқан Қалқаманұлы. Сабақтың тақырыбы жарақат алу, қан ағу және күйік шалу кезіндегі көрсетілетін алғашқы көмек. Сабақтың мақсаты қан кету, жарақат алу түрлері және күйік шалу кезіндегі алғашқы медициналық көмек көрсету жолдарымен таныстыру. Алғашқы көмек адам өміріне немесе денсаулығына кенеттен қауіп төнгенде оның өмірін сақтап қалу үшін немесе апаттың зиянды әсерін азайту үшін қолданылатын қарапайым шаралар. Апаттың қатарына әртүрлі жарақаттар, сынық, буынның шығуы, улану, суға бату, күйу, үсу, электр тоғы соғу тағы да басқалар жатады. Теріге, кейде тіндерге, бұлшық етке және сүйектерге өрт, электр немесе химиялық заттардың әсерінен зиян келу болып саналады. Өртпен байланыс неғұрлым ұзаққа созылған сайын соғұрлым қатты күйік болады. Ыстық бу немесе сұйықтықтың әсерінен күйіп қалуы да мүмкін. Терінің және тіндердің зақымдану дәрежесіне байланысты бірнеше күйік түрлері бар. Күйік кезіндегі алғашқы көмек. Кез келген күйікке алғашқы көмек ең алдымен зиян келтіретін фактордың себебін жою. Келесі қадамдар инфекцияның болдырмау үшін асептикалық таңғышты қолдану болып табылады. Шоктың алдын алу, медициналық мекемеге тасымалдау, барлық әрекеттерді теріге зақым келтірмей абайлап жасалу керек. Күйген киімдерді сөндіру, жоғары температуралық аймақтан жәбірленушіні алып шығу, күйіп қалған қатты жанған киімдерді жылдам шешу керек. Күйік аймағына жабысатын киімді жыртып алмайсыз, оны жарақаттың айналасынан жырту керек. Асептикалық таңғышты жарақат алған денеден қалған киім қалдықтарының үстіне қою керек. Егер сыртта суық мезгілі болса, онда киім-кешекті жәбірленушіден алу қауіпті. Жарақаттар – бұл адам ұлпалары мен органдарының зақымдануы, сыртқы себептерден аяқ-қолдың сынуы мен буынның шығуынан, жұмсақ ұлпаның жаралануы мен дененің сыдырылуынан, органдардың зақымдануынан және көптеген басқа жайттардың әсерінен ұлпалар мен органдардың тұтастығы мен қызметінің бұзылуы. Денеден қан көп кетсе, немесе ағза салқындаса, шаршап қалса, тасымалдағанда қосымша зақым келтіріп алса, тасымалдағанда көлікпен селкілдесе, ауруын басатын дәрі берілмесе, адам естен танады. Мұны жарақатты шок деп атайды. Мұндай жағдайда әуелі алғашқы көмек көрсетіп алу керек. Қан ақса, тез уақытта тоқтату керек. Егер кеуде жотасы үңірейіп тұрса, ондай жағдайда герметикалық таңғыш салады. Ал сүйек сынса, сүйек қозғалып кетпейтіндей етіп танады. Жарақат қай жерде болса да, ол түрі мен аурулығына қарай жанға батады. Ауру қатты болған сайын зақым алған адамның хал жағдайы нашарлайды, ауруы асқынады. Жараланудың барлық түрінде де қан тамырларына зақым түседі. Соның салдарынан көбіне денеден қан шығатынын байқаймыз. Жарақат кезіндегі зақымдалған тамырлардан қанның ағуы қан кету деп аталады. Оның болымсыз және күшті әсері өмірге қатерлі болуы мүмкін. Қан денеден орташа кеткенде ағзаның ішкі бірнеше толықтырушысы қасиеттері, жүрек қызметінің тыныс алудың күшеюі, шеткі қан тамырларының жиырылуы іске қосылып өзі тоқтата алады. Зақымдалған тамырдың сипатына қарай қанның ағуы артериялық, яғни күретамырлық, веналық, көктамырлық, капиллярлық, қылтамырлық және паренхиматоздық болып бөлінеді. Қан ағудың тоқтату тәсілдері. Аяғын жоғары көтеру. Бұл жағдайда қан миды қоректендіреді. Қанды артериядан жоғарырақ саусақпен қысып тоқтату қажет. Бұны бірнеше әдіспен атқаруға болады. Одан кейін жараға тазартылған таңғышты қаттырақ байлайды. Оның үстіне бинттің мақтаның қалың нығыз кесіндісін салып орайды. Келесі қантақты тоқтату әдісі аяқ қолды қатты бүгіп таңып тастау. Бұл әдіс көктамырдан да аққан қанды тоқтатады. Ширатпа, яғни жгут немесе бұраумен қою әдістері. Ширатпа жазда 2 сағаттан артық, ал қыста 1 сағаттан артық қойылмайды. Бұл аяқ қолдың жансыздануына әкеп соқтырады.
Қан көп кеткен жағдайда аяғын жоғары көтеру, капиллярлық және веноздық қан тоқтату тәсілі ретінде қолдану. Зардап шеккен жандарға алғашқы медициналық көмек көрсету. Көмек көрсетуші зардап шегушінің халін бағалау және оған ең алдымен қандай көмек көрсету керек екендігін анықтау. Жоғарғы тыныс алу жолдарының еркін өтуін қамтамасыз ету. Ауыздан ауызға, ауыздан мұрынға жасанды тыныш алдыруды және жүректің сыртынан массаж жасай және олардың тиімділігін бағалау. Алғашқы көмек көрсетудің реттілігі. Зардап шегушінің денсаулығы мен өміріне қауіпті зиянды факторлардың ағза әсерін етуін. Зардап шегушінің негізгі өмірлік функцияларына медициналық персонал келгенге дейін жәрдемдесу. Жедел медициналық жәрдемді немесе дәрігерді шақырту, немесе зардап шегушіні жақын орналасқан емдеу мекемесіне жеткізу шараларын қолдану. Әрбір объектіде алғашқы көмек көрсету үшін дәрі-дәрмек салынған сөмкелерде сақталатын бұйымдар мен құралдардың ақаусыз күйі мен олардың жүйелі түрде толықтырылып тұруы үшін жауапты тұлға тағайындалады. Құрметті оқушылар, төтенше жағдай кезінде зардап шеккен адамға қалай алғашқы медициналық көмек көрсету туралы қысқаша видео нұсқауды ұсынамын. Егер сіз жазатайым жағдайға тап болсаңыз және басқа адамды құтқару керек болған жағдайда есіңізге сақтаңыз. 112 немесе 103 телефондар арқылы мамандарды шақыруыңыз қажет. Егер адам ессіз болса, демінің немесе жүректің соғуының бар жоғын тексеріп, тамырдың соғуын көріңіз. Егер зардап шеккеннің демі болмаса, медицина қызметкерлері келгенге дейін жүрек өкпе реанимациясын жасауға кірісіңіз. Осы үшін зардап шеккенді қатты жерге жатқызыңыз. Басын оң жаққа бұрыңыз. Аузында бірдеңенің бар жоғын саусақпен тексеріңіз. Зардап шеккеннің алдына оның иығы деңгейінде тізерлеп отырып, алдын ала кеудесін киімнен босатып, зардап шеккеннің қабырғаларына қысым түсірмес үшін саусақтарыңызды жоғары қаратып, кеуде қуысының ортасына алақандарыңызды айқастыра қойыңыз. Қолдарыңыз созылған күйінде кеуде қуысының астына ең кемі 5-6 сантиметрға дейін басыңыз. Демін тексеру үшін үзіліс жасамай, ауыздан ауызға 2 терең дем шығарумен 30 рет басуды алмастырып отырыңыз. Кәсіби көмек келгенге немесе тірліктің белгісі пайда болғанға дейін реанимацияны жалғастыра беріңіз. Егер шаршасаңыз, айналадағы адамдардың өзіне көмек шалыңыз. Егер шаршасаңыз, айналадағы адамдардан өзіңе көмек шалыңыз. Бірақ қандай да жағдай болмасын, реанимацияны тоқтатпаңыз. Ең бастысы, абыржымаңыз және сауатты түрде алғашқы көмек көрсетіңіз. Назар аударып тыңдағандарыңызға көп рахмет.